Бір, бір. Нұрбол. Я. Қанша минут? Қайырлы күн, қадірменді Қазспорт арнасының телекөрермендері. Біз елордамыз Нұрсұлтан қаласындағы ұлттық теннис орталығынан репортажымызды ары қарай жалғастырамыз. Бұл теннистен президент кубогы және орталық корт екінші жартылай финалдық матч ойын назарларыңызда. Бұған дейін ресейлік теннисші Роман Сафиулин Дмитрий Попкомен кездесті және екі сеттің қорытындысы бойынша 6-3, 6-2 есебімен жеңіп осы аталған турнирдің финалына шыққан еді. Енді екінші жартылай финалдық кездесу Бейбіт Жұқаев және Денис Евсеев арасындағы матчты біз сіздердің назарларыңызға ұсынып отырмыз. Бейбіт Жұқаевтың көрсеткіштері қазір сіздердің назарларыңызда. 2000 жылы дүниеге келген, қазан айының 12-сінде. Жасы қазіргі уақытта 21-де, бойының биіктігі 1 метр 96 сантиметр, салмағы 92 келі, ATP рейтингінде 372-ші сатыға жайғасқан. Енді Бейбіт Жұқаев өте физикалық тұрғыдан мықты теннисшілердің бірі деп айтуымызға толық негіз бар. Осы турнирге wildcard, яғни турнирдің ұйымдастырушылары арнайы шақыртумен келген теннисші деп айтуымызға болады. Оның қарсыласы бүгінгі ойында Денис Евсеев, 29 жаста, 1993 жылы мамыр айының 22-ші жұлдызында дүниеге келген
бойының биіктігі 1 метр 85 сантиметр, салмағы 81 келі, 341-ші рейтингке жайғасқан. Енді биылғы маусымда Денис Евсеевтің көрсеткіштері анау айтатындай жоғары деп айтуға келмейді. Бұл теннисшілер финалға дейін қалай жетті, финалға қалай келді деген сауалды да бірден қарастыра кетейік. Бірінші айналымда Бейбіт Жұқаев Шинтаро Имаймен кездесті, және ол кездесуде 7-6, 6-1 есебімен жеңіске жетті. Одан кейін 16-1 бірінші финалда Даниэл Цукерманмен жолы түйісті. Израильдік теннисшіге қарсы өткен матчта 3 партияға созылды, және ол ойында 6-4, 5-7, 7-6 есебімен Бейбіт Жұқаев өзінің пайдасын аяқталды. Содан кейінгі ойында, тартысты ойында Денис Истоминге қарсы матч өткізді. Өте тартысты болды. Бірінші кезеңді өзбекстандық теннисші тайбрейкте 7-6 есебімен жеңсе, қалған 2 тайбрейкті Бейбіт Жұқаев өзінің пайдасына аяқтады. Жартылай финалда Денис Евсеев те 3 партиялық ойынды өткізді. Ол кезеңде Габриэл де Кампостан үстем түскен еді. Оның алдында Бейбіт Денис Евсеев Евгений Карловскийдан айласын асырды. Ал бірінші айналымда Алибек Качмазовты. Жалпы өзінің ойнаған барлық матчтарында 3 сеттік кездесулер өткізуде. Алғашқы ұпай бұл кездесудегі Бейбіт Жұқаевтың пайдасына, еншісіне жазылды. Халфкортқа кірді дағы бэкхендпен, яғни сол қолымен қадап тұрып әдемі соққы жасады. 15-0 екінші мүмкіндік. Бұл жолы сол қолымен, бэкхенд соққысымен қателік жіберді Бейбіт Жұқаев. 15-15. Бірінші соққысы өткен жоқ. Екінші мүмкіндік. Екінші допты ойынға әдемі тастады да, және Денис Евсеев қарсы бағытта ұстап алды. Евсеев өзінің сол жағын жабуға тырысқан еді, бірақ Бейбіт оның оң жағына ойнай салды. 30-15. Қырықта 15. Ой, жақсы бірінші соққы болған еді, бірақ аутқа кетті. Жұқаевта екінші мүмкіндік, және алғашқы қосар қателігі, алғашқы дабл фол. 40-30. Бірінші соққы ойдағыдай, және Бейбіт Жұқаев бұл бірінші геймді өзінің пайдасына аяқтады. 1-0, 2 минутқа созылды. Ал дәл қазіргі уақытта Денис Евсеевтің жеңісіне 1-65 коэффициент, ал Бейбіт Жұқаевтың жеңісіне 2-24 коэффициент ұсынылуда. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі OneXBet.kz компаниясының қолдауымен жүргізілуде. Доброго дня всем любителям большого тенниса. Это второй полуфинал Президентс Кап турнира серии ATP Challenger в городе Нур-Султан. И здесь сегодня перед нами играют два казахстанца. Это настоящее дерби для местных любителей тенниса. Денис Евсеев, более опытный теннисист, 29-летний казахстанский спортсмен. И более его юный соотечественник, 21-летний Бейбіт Жұқаев. Первый гейм Жұқаев оставил за собой, но теперь на подаче Денис Евсеев. И 15-0. Сейчас вынуждает ошибиться своего соперника Евсеев. Здорово сыграл по линии из бэкхенда. Фу.
второй мяч. Очень мощно играет с форхенда. Конечно, коронный удар, коронный прием Бейбета Жукаева. Здорово действует он в атакующем стиле, в агрессивном и на своей подаче тем более. Ну и сейчас показывает, что и на приеме способен поймать Евсеева. Хороший сейчас шанс был снова для Бейбета, чтобы атаковать в ответ. А с бэкхенда по линии пытался пробить теннисист из города Ахтау, но здесь ошибся. Бейбет 30-15. Ошибается по длине. Бейбет 40-15. Для Дениса Евсеева, теннисиста из Алматы, это второй одиночный полуфинал на турнире, на турнирах серии ATP Challenger. В 2019 он добирался до этой стадии на одном из турниров во Вьетнаме, но в итоге проиграл. Точнее, тогда из-за травмы снялся он в ходе встречи с испанцем Марселем Гранольерсом. Но вот второй шанс выйти в финал на турнирах серии Challenger. Отлично сейчас действует Денис Евсеев, обводит соперника, вышедшего к сетке по одному. Сравнивает счет Денис. Но если мы говорим о том, что для Евсеева это второй полуфинал на челленджерах, то для Жукаева это вообще, наверное, турнир пока всей карьеры. Еще достаточно молод Бейбет, но до этого он лишь трижды доходил до 1/8 финала на турнирах этой категории. Ну а в этом... На этой неделе сумел пробиться и в четвертьфинал, ну и теперь и в полуфинал, и постарается выйти, конечно же, в финал. Подача на вылет. Ну, а напомню, что в финале уже ждет победителя этой встречи россиянин Роман Сафиулин, до этого переигравший другого казахстанца Дмитрия Попко. Ошибается сейчас Бейбет, необязательная ошибка с хавкорта. Такое тоже случается. Вот показывает нам еще раз, как это было. Мяч приземлился в коридоре. Касание сетки было. Еще раз первая подача. Второй мяч. Со второй подачи тоже пошел вперед. Жукаев, и снова мяч приземляется в коридоре. 15-30. Вот так вот появляются сложности на своей подаче у Бейбета. Посмотрим, как будет сейчас справляться с этими сложившимися обстоятельствами Жукаев. Конечно, надеяться нужно здесь ему в первую очередь на свою подачу. Конечно же, подача есть. Правда, Денис Евсеев будто бы немного не уверен был касательно того, что мяч приземлился в квадрате. Тем не менее, никакого возгласа со стороны линейных или судей на вышке не было. Еще раз хорошая вроде подача, снова выход на хавкорт, и вновь ошибается Бейбет Жукаев. Выгодная для себя ситуация. 30-40, это брейкпоинт. У Дениса Евсеева сейчас есть хороший шанс, учитывая стиль игры Жукаева, его высокий рост, который составляет 196 сантиметров. Конечно, против такого игрока желательно пользоваться каждым брейкпоинтом, брейк-возможностью. Но сейчас не дает даже зацепиться за этот розыгрыш Жукаев. Еще один эйс.
221 километр в час. Ну, наверное, в Казахстане есть только два теннисиста с такой подачей. Помимо Бейбета, это, конечно же, лучший теннисист страны Александр Бублик. Ну, здесь заколачивает меньше смешем Жукаев. Больше. Вырывается вперед он в этом гейме. Касание сетки. Здесь очень неприятно. Отскакивает мяч прямо в тело Денису Евсееву. Конечно, нужно какое-то время сейчас Денису, чтобы восстановиться после этого инцидента. Естественно, здесь ни о каком умышленном ударе речи не идет, потому что никто от этого не застрахован в теннисе. Ну и здесь, опять-таки, было касание сетки. Денис Евсеев в игре. Вторая подача. Снова отлично. Вот этот высокий отскок из форхенда выигрывает этот мяч. И этот гейм Жукаев 2-1. Коэффициент на данный момент на победу Дениса Евсеева составляет 11,52. Коэффициент на победу Жукаева 2,53. Ну и эта трансляция осуществляется при поддержке спонсора спортивных эмоций 1xbet. Екдебер Бейбет Жукаев алда. 8 минут ойнады. Екі геймді және бұл үшінші. Төртінші гейм, Денис Евсеев допты ойынға қосады. Бағана бұл теннисте істейтін бір мүмкіндігі болған еді, бірақ Бейбет Жукаев өзінің жойқын соққыларының арқасында, эйсінің арқасында таразы басын өзінің тарапына өңгеріп алды. Бірақ Бейбет бел ортаға, яғни халф-кортқа кірген кезде көп қателесуде. Қазір 5-ші мәрте осы бел ортаға кірді де қателесті. Бір мәрте ғана бұл жерден ұпай алды. 15-0 Денис Евсеевтің пайдасына. Жақсы бірінші соққы Денис тарапынан жасалған. 30-0. Евсеев қазір халф-кортта. Смеш соққысымен мүмкіндік қалдырмау керек еді. Екінші мүмкіндік және 40-0. Гейм болып Денистің пайдасына. Бірінші эйс Евсеев тарапынан гейм. Төртінші гейм осылайша аяқталды. Бірденмен, бір қарқынмен Евсеев есепті теңестірді. 2-2. Бесінші гейм қазір Бейбет Жукаев допты ойынға қосады. Әрине, бұл теннисшілері бұған дейін бір-бірмен кездескен, талай жаттығуларды да бірге жасаған. Бірақ Challenger ATP санатында ресми бірінші кездесулері екі ора өткізіп жатқан Жукаев шиіріп жіберді. Бірінші допты 15-0 Бейбеттің пайдасына. Кешегі күн екі теннисші үшін де оңай болған жоқ. Халфкортта қазір қиып тастаған еді. Аут. 30-0. Бел ортаға шыққан Бейбет бұл жолы ұпайға ие болды.
Кеше екі теннисшіде айтып өттік, үш партиядан тұратын кездесу өткізген еді. Екінші мүмкіндік. Қиып тұрып ұрғысы келген еді тура сызықтың үстіне, бірақ аутқа жіберді. 30-15. Мәжбүрлі емес қателіктер әсіресе Бейбіт Жұқаев тарапынан көп тіркелуде. Бірінші соққыне қазір жақсы шыққан еді. Евсеев тура аяғына қайтарып берді. Төмен траекториямен қайтарып берді. Жұқаев қателесті. 30-30. Ай, Евсеевтің қазір сол жағы, корттың сол жақ бөлігі толық ашық еді. Бірақ Бейбіт Жұқаев тағы да мәжбүрлі емес қателік жасады. 30-40. Брейкпойнт, Евсеевтің екінші мүмкіндігі, бағана үшінші гейм барысында пайдалана алған жоқ еді. Соққылар соншалықты жойқын болмаса да, Евсеевтің қимыл қозғалысы өте жақсы. Барлық соққыларға жетуге тура ортадан асылды қазір. Ай, бәрекелді. Ары-бері жүгірді де, жүгірді де ақыры қателесуге мәжбүрледі. 40-40. Және Денис Евсеевке қарағанда Бейбіт Жұқаев көбірек тәуекелге бел буыды. Аут, екінші мүмкіндік. Сол жағына ойнады қазір. А, тым қатты, тым қатты жұқалап алу керек еді негізі Жұқаев бұл жерде, бірақ тым қатты күшке салып жіберді. Және тағы да бір брейк істейтін мүмкіндік. Денис Евсеевтің еншісінде. Артынша қателік жұлып шайды тура денесіне, тура ортаға қарай. Допты асырды. Денис дайын болмады. 40-40. Бұл геймнің өзі қазір 5 минут ойналуда. 5 минут ойнап жатыр бұл геймді. Эйс, үшінші эйс. Жұқаевтың бұл матч барысындағы геймбол таразы басын Бейбіт өзінің тарапына қарай өңгеріп алды. Ақтаудың мақтаулы теннисшісі. Аут, гейм. Осылайша қазір бұл 5-ші геймде өз мәресіне жетті. Дәл қазір Денис Евсеевтің жеңісіне 1.78, ал Бейбіт Жұқаевтың жеңісіне 2.53 коэффициент беруде. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі OneXBet.kz компаниясының қолдауымен жүргізілуде. Бейбітте әлі 1-1 брейк істейтін мүмкіндік болған жоқ. Евсеев 3 мүмкіндікке ие болды, бірақ оның біреуінде қолдана алмады. Бірінші соққыдан ұпай алу Жұқаевта көбірек 71%, ал Денис Евсеевте 68% ғана. Ал бірақ екінші соққыны орындау кезде Денис Евсеев мүлде қателесіп жатқан жоқ. Ұпайды сол екінші соққысынан да жап жақсы алуда. Эйстер 3-1, Бейбіт Жұқаевтың пайдасына.
Есевсеев кортта кездесуді ары қарай жалғастыруға дайын. Ауа райында қазір теннисшілерге әртүрлі болысуда. Біресе күннің көзі бұлттың астына кіріп кетеді, біресе қазір енді шығып тұр. Бұл Денис Евсеевке аздап кедергі келтіруде мүмкін. Желде көтерілді аут. Бал бойы допты алып кетіп үлгермеді, сондықтан да қайта дайындалды. Қатты күшке салып қойды. Бейбіт Жұқаев 15-0. Енді Қазақстан теннисі бойынша Бейбіт Жұқаевты жас теннисші деп айтамыз ғой, бірақ әлемде 20-21 жастағы теннисшілер қазірдің өзінде үздік 20-30 тіпті ондықтың қатарында бар. Бейбітті біз жастың іші деп айтуымызға да келмейтін шығар. Тағы бэкхенд соққысы қате. 30-0. Осы қарқынмен ойын жалғаса беретін болса, тайбрейктің де ауылы алыс емес. Кеше Өзбекстанның өрені Денис Истоминге қарсы ойында үш партияда да көрермендер тайбрейк көрген еді. Аут. Соққыны дайындай алмады. Денис Истомин бұл жерде артқа қарай шегіні үлгермеді. Және допты аутқа жіберді. 30-15. Шиіріп жіберді, ә? Бейбіт үшін негіз қиын доп болмау керек еді, бірақ Евсеев қулыққа салды, айлаға салып асырды. Айналдырып Жұқаев болса қайтар алмады. 40-15. Дроп шот үлгерді Бейбіт. Тағы да мәжбүрлі емес, қажет емес қателік Бейбіт тарапынан. Допқа үлгерді, оң қолына маңғайлап алды, бірақ тағы да тым қатты ұрып жіберді. 3-3, 6 геймнің қорытындысы бойынша. Бірінші сеттің ортасынан да астық. 7-ші гейм, Бейбіт Жұқаев допты ойынға қосады. Жаңа ғана қайталаудан көрдік. 15-20 сантиметрдей аутқа жіберді. Қырсырын бұл екі теннисші бірін-бірін жақсы біледі. Бағана Бейбіт көбінесе сол жағына ойнап жатыр еді. Допты асырғанда қазір тура ортасына. Аут. Бірінші қателікке дейін созылған ұпайды сарапқа салу сәті, және бірінші бол Бейбіт қателесті. 15-15. Егер осы мәжбүрлі емес қателіктерді азайтатын болса Жұқаев, онда өзінің геймдерін жеңіл алушы еді. Жоқ, қателіктер көп, және Бейбіт өз геймдері барысында біраз қиындықтарға тап болуда. Аут. 30-15. Чейз, 40-15. Қақырата жақсы соққы жасады Жұқаев.
Денис Евсеев тек көзбен ғана шығарып салды. Гейм сол жағына асырған еді. Денис Евсеев қателесті. Жеті гейм осылайша мәресіне жетті. Есеп 4-3. 23 минут болды кездесудің басталғанына. Бейбіт Жұқаев алды. Да, теннисисты продолжают выигрывать геймы на собственной подаче. 4-3, как уже говорил до этого Валихан, вполне возможно, что такими темпами все дойдет до тайбрейка в стартовом сете. Но забегать вперед тоже не стоит, потому что мы помним, что были брейкпоинты в нескольких геймах. В любом случае, оба бьются сегодня за нечто особенное, за первый вообще финал на турнирах серии ATP Challenger. За свою карьеру 29-летний Евсеев выигрывал несколько титулов на турнирах ITF. 7 турниров он выиграл до этого года, и последний из них в 2019 году в Украине. Но потом несколько лет без титулов, и в этом году, наконец, он снова вернулся на победную тропу. Смог в январе завоевать титул в Вильнюсе на 25-тысячнике. Ну, а что касается Жукаева, то он 4 раза был в одиночных финалах на турнирах ITF, включая вот на прошлой неделе турнир здесь, в Нур-Султане, где проиграл Сергею Фомину. Но титулов на его счету пока нет. 15-0. Вот и подача на вылет уже в исполнении Дениса Евсеева. Второй эйс. Здесь здорово завершает комбинацию в свою пользу Денис Евсеев. 30-0. В этом году теннисисты играли друг с другом уже трижды. В феврале встретились в финале зимнего чемпионата Республики Казахстан. Тогда Жукаев выиграл со счетом 7-6, 6-2. В июне в четвертьфинале в Америке, в США, в городе Уичито играли. Тогда Евсеев победил в трех сетах 6-7, 6-3, 6-2. Ну и последний матч между ними состоялся буквально на прошлой неделе, как раз-таки на победном для Жукаева турнире ITF здесь, в Нур-Султане. В первом же круге свел их жребий, и тогда Бейбет победил со счетом 6-3, 7-6 в двух партиях. Поэтому в этом году у Жукаева даже положительный баланс встреч с более опытным Денисом Евсеевым. Ошибается сейчас бэкхенда Жукаев. 40-15. Но вообще до этого они играли в 2019 году на турнире ITF в Алматы. Тогда в трех сетах выиграл Евсеев. Ну и в 2017 играли в четвертьфинале зимнего чемпионата Республики Казахстан. Тогда Евсеев выиграл в двух партиях. Еще одна ошибка Бейбета Жукаева. И счет становится вновь равным. 4-4 у нас в стартовом сете. В любом случае, уже хорошо гарантировали себе хороший подъем в мировой классификации оба теннисиста. Прямо сейчас Евсеев является 341-й ракеткой мира, но по итогам турнира он уже примерно в топ-300, на границе 3-4 сотни будет. Ну а Жукаев, который сейчас идет на 507-м месте, уже точно ворвется в топ-400, поднимется больше, чем на 100 позиций. Короче, со стороны Жукаева, но очень-очень с высоким отскоком. Конечно, не прощает таких ошибок Денис Евсеев. И 0-15. Смотрим, как это было еще раз. Хорошая подача. Читал вроде бы здесь Евсеев продолжение атаки, но все равно успеть за каждым мячом было практически нереально здесь. По 15. Ну, вообще, в целом, если говорить с точки зрения теннисистов, которые в
входят в состав сборной, либо близки к сборной, то как раз-таки Евсеев является сейчас пятой ракеткой страны. Ну а Жукаев следом за ним является шестой ракеткой Казахстана. Ошибается по длине Жукаев. 15-30. Опасная ситуация, очень скользкий счет. Сейчас на подаче Бейбета. Ну и Евсеев наверняка сейчас будет максимально настроен на то, чтобы добраться до брейкпоинтов. Встает Евсеев. Какой розыгрыш вытаскивает Денис и оставляет за собой. 15-40. Это два брейкпоинта. И не просто два брейкпоинта, но и два скрытых сетбола у Дениса. Отличная возможность, конечно же, сейчас. Уже, если не ошибаюсь, четвертый брейкпоинт в этом матче. И вновь такая возможность предоставляется именно Денису. Ну, как предоставляется, конечно же, сам зарабатывает своим трудом. И все эти брейкпоинты. Попадает Жукаев точно в линию. 30-40. Просто так выпускать не собирается именно своей подачи. Столь важны. Бейбет. И сейчас крайне важна для Жукаева первая подача в предстоящем розыгрыше. Первая подача была, но Денис очень здорово принял. В итоге ошибается Жукаев. 5-4. Делает брейк Денис. И сейчас будет подавать на первый сет. Бесте турт. Денис ахыры дегенде жетті. Брейк следіде. Қазір бесте турт есебімен алға шықты. Тура 30 минут болды бұл кездесудің басталғанына. Бағана да айттық, бейбітте бейберекет мәжбүрлі емес қателіктер өте көп. Соның қазір салдарынан опықты көруде. Қарсыласын алға жіберіп қойды бір брейк басымдығымен. Евсеев өте белсенді қимылдауда, кортта бағана қысқартылған доптарға да, дропшоттарға да жақсы жетуде, бірақ бұл жердің өзінде Бейбіт Жукаев Евсеевке міне ыңғайлы етіп көтеріп жатқандарын қысқартып тастаған қайталау кезінде көрген едік. Бір минут аяқталды, кездесу ары қарай жалғасады. Оныншы геймде қазір Денис Евсеев бірінші сетке нүкте қою мүмкін. Шиіріп тұрып әдемі жіберді. Бейбіт Жукаев жете алмады. 15-0. Және аут деп те көрсетуде Бейбіт Жукаев төреші назар аудармады. Тура ортаға. Аут. Форхенд күшке салып тұрып ұрған еді. Денис Евсеев аутқа жіберді. Бірінші соққы дейді, бірақ торға тиген доп аутқа кеткен секілді көрінді. Қазір міне екінші мүмкіндік.
Ох, аяғы тайып кетуге шақ қалды, бірақ бейбіт ойында. Жұқайып, бірінші болып тәуекелге барды. Бұл жерде төмен траекториямен корттың артқы бөлігіне ойнады да, өзіне ыңғайлы, шабуылға ыңғайлы позицияға ие болды. Міне, бел ортаға шығып, жақсы соққы жасап, 15-30 есебімен қазір алға шықты. Аут. Екінші топты Денисев жіберіп жіберген еді. Бейбіт дайын болды. Ай, там ұша форхенд. Флашты кенге салып жіберіп, керемет қиып тұрып соққы жасады. Бейбіт бұл допқа жете алмады. 30-30 міне қайталау сәті. Бірінші төрт бұрышқа түсті де, бейбіттің жетпейтіні белгілі болды. Аут тағы да. Ақырында Денистің бірінші соққыларында да қиындық пайда бола бастаған секілді. Ай-ай-ай, халф-корт қайтадан Жұқаев. Бел ортаға шығып ойнаған Жұқаевқа жақпай жатыр. 40-30 геймбол. Және сетбол. Аут. Халфкортта Денисев. Ох, қателес. Ракеткасына доп дұрыс тиген жоқ. Және аут. 40-40. Әлі Жұқаевта мүмкіндік бар. Осы жерде Денисев өзіне жағдайды әдемілеп істеп алды. Бірақ соңғы соққысы қате болды. Қатарынан екінші қателік. Брейкпойнт. Бейбіт Жұқаевтың еншісінде. Бұл бірінші брейкпойнт. Брейк істейтін мүмкіндік. Жақсы тосып алды. Ах, бірақ қазір аутқа кетті. Аут 40-40. Жұқаев брейк істейтін мүмкіндікті пайдалана алмады. Сетбол. Екінші сетбол Денисевтің еншісінде. Осындай соққыларды, бірінші, екінші соққыларды қабылдаған кезде бейбіт Денис үшін ыңғайлық қайтарылды. Аут. Аздап осындай жерлерде агрессия қосып, күшпен қайтаруға да болады. Қазір корттың ішінде дабл фол. Алғашқы дабл фол Евсеев тарапынан тіркелген. Есеп қайтадан 40-40. Аплодисменты.
Өзіне қараңыздар, тағы шиіріп, Дениске ыңғайлы етті. Тәуекелге барып, бейбіт қарсыласының жанынан өткізгісі келген еді. Сәтсіз. Нөмір 3-ші сетбол Денис Евсеевтің еншісінде. Аут, қайтадан 40-40. Төртінші мәрте таразы бас теңесті. Бейбіт оңайлықпен берілмеймін дейді. Евсеевте. Есесін жібергісі келмейді. Тура түсті. Турада футбол тілімен айтатын болсақ, тоғыздыққа түсті. Жұқаев аут болады деп ойлаған еді, бірақ дәл түсті. Басын бір шайқады да кездесуді ары қарай жалғастырып, не осы айталаудан да көруге болады. Екі сызықтың қиылысқан жеріне дәл түскен. Бэхэнд пен қателік және гейм. 6-да 4 ардақта қайын 40 минут ойнады бірінші сетті. 6-да 4 Денис Евсеевтің пайдасына. Эйстер көрсеткіші 3-де 4 Бейбіт Жұқаевтың пайдасына. Қосар қателігі 1-де 0. Бір мәрте Денис Евсеев дабл фол жасаған. Брейк істейтін мүмкіндіктер Евсеевте 5-ші болып біреуін пайдаланды. Ал оның қарсыласы Бейбіт Жұқаевта бір мүмкіндік болып оны қолдан алмады. Теннисисты готовятся к возобновлению матча, полуфинального матча Президентс Кап между Денисом Евсеевым и Бейбітом Жұқаевым. Два казахстанца, первый сет остался за более опытным Евсеевым, 6-4, ну и сейчас вторая партия у нас начнется как раз таки с гейма на подаче Бейбіта Жұқаева. B
бился до последнего. Бибот в последнем гейме на приеме тоже имел брейкпоинты. Посмотрим, как получится у него сыграть во второй партии. Корочены. Достает Денис и уверенно выигрывает этот мяч. 0-15. Видим, что сменил футболку Бейбер Джукаев. Теперь он играет в красном. Нужна сейчас первая подача Жукаеву. Но ее, к сожалению, для него нет. Сейчас будет второй мяч. И по 15 ошибается Денис Евсеев. Здесь вынужден он был обострять, понимая, что Жукаев уже выходит к сетке. Когда Жукаев выходит к сетке, это всегда опасно, потому что, во-первых, у Бибота рост, сложно его перебросить свечой. Во-вторых, в целом отлично перекрывает сетку Жукаев. И здесь Денис уже рисковал. Ну, здесь вот не дотягивается Жукаев. Денис Евсеев уже подловил соперника. На одном движении. 15-30. Не самый лучший старт второй партии для Бибота Жукаева. Но делать выводы пока рановато. Второй мяч. И здесь еще одна ошибка. 15-40. Вот это уже интересно. Сразу же с двойного брейкпоинта для Евсеева начинается вторая партия. Хорошая подача. Ну вот продолжения совсем нет. С бэкхенда ошибается по диагонали Жукаев. 1-0 сразу же делает брейк во втором сете Денис Евсеев. Ну и теперь на данный момент коэффициент на победу Дениса Евсеева составляет 1,8. Коэффициент на победу Жукаева 7,97. Напоминаем, что эта трансляция осуществляется при поддержке спонсора спортивных эмоций 1xbet. В нелегкую ситуацию себя загнал, конечно же, Жукаев этими ошибками. Но исправить все еще вполне возможно. Нужно сейчас продолжать биться и бороться за каждый мяч. Посмотрим, как сейчас отподается первый гейм на своей подаче во втором сете теперь Евсеев. На прошлой стадии представитель Бразилии Габриэля де Кампса выиграл в трех сетах Евсеев, затратил немало усилий, но Жукаев вовсе сыграл три тайбрейка с Денисом Истоминым, поэтому четвертьфиналы получились для всех энергозатратными. Не проходит первую подачу Евсеева. Ну и до этого играли в 1/8 финала, очень напряженные матчи. Оба теннисиста Евсеев в трех сетах сломил сопротивление Евгения Карловского. Жукаев победил в трех партиях Цукермана, причем на решающем тайбрейке. Единственный односетовый, двухсетовый матч, где не проиграл ни одного сета кто-то из этих теннисистов на этом турнире, это был матч первого круга, когда Жукаев выиграл Шинтару и Май. Здорово сейчас сыграл. Все-таки уже Бейбер Жукаев по 15. Вот сейчас такими мячами нужно включаться теннисисту из Ахтау. Психологические преимущества себе тоже. Если не перенять, то хотя бы чуть надавить на оппонента. Ну как тут надавишь, когда Денис Евсеев здорово так играет с бэкхенда. Вот сейчас коротко сыграл. И при этом, насколько точно по линии Денис. 30-15. Где-то играет, конечно же, роль и опыт. Это бесспорно. И напомним, что здесь между этими теннисистами разница 8 лет.
ошибается с приема второй подачи. Жукаев 40-15. Близок сейчас Евсеев к тому, чтобы закрепить счет во втором сете. Здорово принимает Жукаев. Ну как до конца борется Евсеев, но несмотря на это ошибается. 40-30. Випот старается все равно цепляться за каждую возможность. Там, где он не ошибается, он проявляет себя действительно очень хорошо, как и сейчас. Здорово сейчас сыграл Жукаев, как включил свою полную мощь. Бибот сейчас с форхенда по диагонали. И на этот ответ уже ничего придумать не смог. Даже сориентироваться вовремя Денис Евсеев. Это ровно. Здорово сыграл в противоход, выйдя к сетке Евсеев. Очень спокойно, внешне легко. Больше. Не позволяет сопернику добраться до брейкпоинта. И ошибается сейчас с форхенда после забегания Бейбет Жукаев. 2-0. Денис Евсеев подтверждает сделанный ранее брейк на старте второго сета. Теперь еще один гейм на подаче Бейбета нас ожидает. Посмотрим, сделал ли Жукаев выводы после проигранного гейма на старте этого сета. И что изменится сейчас в его игре. Сразу же тактику Serve and Volley проповедует Жукаев. Подача и сразу же выход к сетке. 15-0. Возможно, да. Возможно, нужно сокращать сейчас длину розыгрыша и Бейбету Жукаеву. Играть более где-то прямолинейно, но при этом агрессивно. Ошибается с приема Евсеев. 30-0. Еще один хороший розыгрыш от Бейбета Жукаева. 40-0. Сейчас вроде бы успокоился. Уже нет суетливых каких-то решений, ошибок со стороны Бейбета Жукаева. И тройной геймбол у него сейчас. Вторая подача. И со второй подачи ей заколачивает Жукаев. 2-1. Размочил счет во втором сете в итоге Жукаев. На данный момент коэффициент на победу Дениса Евсеева выставляет 1,13. Коэффициент на победу Бейбета Жукаева 6,2. Напоминаем, что трансляция осуществляется при поддержке спонсора спортивных эмоций 1xbet. Екінші бір үш геймнің қорытындысы бойынша Жукаев екінші сеттің басында өзінің жағдайын қиындатып алды. Қарсыласқа брейк берді.
үшінші мүмкіндігі болды, және екінші сет барысында алғашқы мүмкіндікті мен сейф-сейф сәтті пайдаланып кетті. Төртінші гейм сонымен Денис Евсеев допты ойынға қосады. Шиіріп беруде көбіне, және халф-кортқа шықты да қателескен жоқ. 15-0. Отыздан өл. Қабылдау кезінде қазір қателесті Бейбіт Шухайып. Отызда 15. Жаман емес Шухайып қарсыласының аяғына қарай төмен траекториямен ойнаған еді. Денис қателесті. Екінші соққы кезінде Евсеев еш тәуекелге барып жатқан жоқ. Ақырын қосады. Және қарсыластың қателігін көбіне күтуде. Қырықта 15 сол қателік Бейбіт тарапынан тағы да тіркелді. Қатарынан үшінші мәрте Евсеев бірінші соққысынан допты ойынға қоса алмауда. Ал осы жерде Бейбіт Шухайып өлгеннің жаңылмай қарсыласынан айласын асырды. 40-30. Уақыты да болды, қарсыласты, кортты көрді. Нетбол Евсеев үлгерді. Бұл жерде геймді өзінің пайдасына аяқтады. 3-1-4-ті геймнің қорытындысы бойынша. Нетбол және Денистің еншісіне ұпай жазылды. Осындай сәттерде жастық болуда ма, тәжірибенің аздығы ма, Жухайып ертерек шешім қабылдап, ертерек тәуекелге бел буып қойды. Және көбісі ақталып жатыр деп айта алмаймыз. Керісінше көбісінде қателіктер тіркелуде. Қазір бірінші соққысының есептен естірді. 15-15. Отызда 15. Эйс күшке салмады, шиіріп жіберді. Алтыншы эйс. Отызда 15. Евсеевтің бұл сетте ендігі басты мақсаты өзінің геймдерін алу секілді. Бейбіт асырып жатқан доптарға қатты бір алаш жүргізіп жатқан жоқ. Әдемі бас бастады. 5-ші гейм осылайша мәресіне жетті. 3-2 Денис Евсеевтің пайдасына. Ендігі геймде Евсеев допты ойынға қосады. Ал қазір Денистің жеңісіне 1-0-2, Бейбіт Жухайевтың жеңісіне 13-7 коэффициент ұсынуда.
трансляция спорт эмоцияларының демеушісі OneXBet.kz компаниясының қолдауымен жүзеге асырылуда. ITF фьючерс санатында бұл теннисшілер кездескен. Қыста өткен Қазақстан чемпионатында да кездескен болатын. Соңғы кездесуде бейбіт Шұқаев жеңіске жетсе, оның алдында шілде айында өткен турнирде Денис Евсеев 2-1 есебімен жеңісті өзі еншілеген болатын. Оған дейінде Қазақстан біріншіліктерінде бұл теннисшілердің жолдары түйісіп жүрген. Wildcard алған теннисші екенін айттық. Ал осы турнирде wildcard алған Григорий Ломакин болды, одан бөлек Достанбек Ташболатов болды, бірақ олардың барлығы да бірінші айналымнан аса алмады. Қай жеңгені турнирдің бірінші ракеткасы ретінде тіркелген Роман Сафиуллинмен кездеседі, ресейлік. Басты сенсациялардың бірі бірінші айналымда тіркелді. Кларк, қазір қараңыздар, тағы да бейбіт тәуекелге барды да халфкортқа кіріп қателесті. Жүйкесі де Жұғаевтың сыр бере бастауда. 15-0. Сонау айтарлықтай мықты теннисшілер болмады деп айта алмаймыз, бірақ бұл жерде енді екінші, үшінші жүздіктегі теннисшілер осы президент кубогы турниріне қатысты. Тағы да қателік бейбіт тарапынан тіркелген, бұл жол енді тым қатты ұрды, кортқа түскен жоқ. Ал қазақстандық жас теннисшілер арасында Скатовтың бірінші айналымда сүрінгені көпшіліктің көңілінен шыққан жоқ. Ол намнан жеңіліп қалған еді бірінші айналымда. Шымкентте өткен ITF турнирдің жеңімпазы Сергей Фомин де бірінші айналымнан сүрінді. Қазір 40-0. Қазақстанның тағы да бір теннисшісі Кукушкин Декамптан ұтылды екінші айналымда. Қалай дегенмен де бұл турнирде бір қазақстандық теннисші финалда өнер көрсетеді. 40-0 таза. Бұл геймді Денис Евсеев өзінің пайдасына аяқтады. Ойынның легін, ойынның қарқынын әдемі ұстап алды Денис Евсеев. Сол қарқынмен өнер көрсетуде. Көбіне осы бейбіт Жұқаевтың қателіктерінің арқасында Денис Евсеев ұпайға қол жеткізуде. Жаңа доп. 7-ші гейм бұл. 1 сағат 1 минут болды ойынның басталғанына. Жұқаев халфкортта. Дропшоттар да өтпей жатыр. 0-15. Екінші ITF санатындағы финал болады. Денис Евсеев әгер финалға шығатын болса. Ал бейбіт Жұқаевта ITF санатында, дәл ITF санатында финал болған жоқ өзінің карьерасында. Тағы да халфкортта, тағы да қателік. Жұқаев тарапынан өзі құрып жатқан орға, тұзаққа бейбіттің өзі түсуде. Денистің жағдайын қиындаттың деп Жұқаев тордың жанына шығып кетуде, бірақ Евсеев бәрібір еңсе түзеп кез келген допқа үлгеруде. 0-30.
Бірінші кезең барысында 229 километр сағатына жылдамдықпен допты ойынға қосып жатыр. Бейбіт сондай қазір соққылар қажет болып тұр. 15-30 бір ұпай алды. 7-ші кезең барысында. Міне, бағанағы біз сұраған соққы. Қателесуге қақысы жоқ еді. Жұқаевтың қателескен жоқ. Бейбіт есептен естірді. 40-40. Аут. Енді бұл жерде Бейбіттің өзіне мұқият болу керек. Өйткені Денис Евсеев шабуылға да шығып кетуі мүмкін. Бірден міне айтты қой, 30-40 брейкпойнт, жасырын матчбол. Денис допты қарсыласының аяғына қарай төмен бағытта жіберді. Бейбіт дайын емес. Өте көп қателік. Бапкері де отырушы жерде Денистің осы соның барлығын көріп енді түзейтін шығар. 40-40 бірінші соққының арқасы әрине сәтті шықты, есеп теңестірді Жұқаев. Тағында тамаша шыққан еді. Денис қайтар болды. Геймбол. Істейтін қарсыластың мүмкіндігін жоққа шығарды. Қазір енді таразы басын өзінің тарапына қарай үлгеріп алды. Шамасында болуы қажет. Дәрігерлер Бейбіт Жұқаевқа мұзды, мұз алып келгенді көріп отырмыз. Қатты бір ыстық деп айтуға келмейді. Дегенмен осы ауа райының өзі теннисшілерге біраз кедергі келтіретін түсінікті. Ешқандай жарақат жоқ бастысы. Әбден ұлттық теннис орталығындағы кортқа екі теннисші де бейімделген. Бұл жерде талай жаттығулар өткізіп, қай жерде шұқыр бар, қай жерде тегіс екен, қалай орса доптың қалай кететінде білет. Денис әдетінен таймай тағы да бірінші болып кортқа шықты. Бұл демалыс кезінде ауылы бағына ұпайды сарапқа салу кезеңдері. Көрдіңіз тұр, құлаш тікенге жайып қалып қорттан соққы жасаған кезде Жұқаев көп қателесуде. 8-ші гейм Денис Евсеев допты ойынға қосады. Екінші мүмкіндік. Шиеріп тұрып денесіне ойнады. Неге-неге босаңсып қалды бұл жерде Жұқаев. Байды сарапқа салып аяқталған да жоқ еді, бірақ Бейбіт босаңсып қалды. 15-0. Отыздан өл. Қарсыласының бірінші және екінші соққыларын қабылдау сәтін дұрыстау керек. Халфкортта ай бәрекелді. Бәрекелді Бейбіт. Қателескен жоқ. 30-15. Thank you.
Әлде де бұл жүрді енді басып үлгірген екен. Шамалы слайс соққысы сәтсіздеу шыққанда аутқа кетіп қалуы да мүмкін еді. Екінші мүмкіндік бейістің. Тәжірибелі тысқаққан тенші Денис Евсеев керек кезінде тәуекелге барып басып ұпай алуда, керек емес кезінде қарсыласының қателігін күтуде. 40-15 екінші мүмкіндік тағы да. Нетбол. Сәттілік серік болмай жатыр деп айтқанымыз дұрыс па, дұрыс емес па білмейміз, бірақ бұл жерде торға тиген доптың өзі қазір Денис Евсеевке ұпай беруде. 5-3, 8-ші гейм аяқталды. Бір гейм қажет Дениске. Бір гейм жеңетін болса, президент кубогының финалына шығады. Аут. Қапталдағы төрешілерде шамал кеше өлдетіп хабарлады ауттың болғанын. Отыздан өл. Енді Евсеев шағымдануда. Доп аутқа кетті деп. Егер топырақты кортта болған кезде, онда анық білуге болады. Не еді? Бірінші соққы. Хартта да анықтауға болады. Алайда төреші орнын түсіп бар, бұны тексеруді жөн көрмеді. Халф кортта 40-0. Евсеев енді күшін келесі кезеңге, келесі геймге сақтап тұрған секілді. Мықты соққы, аут. Бұл жерде де 200 км сағаттың жылдамдығынан асып кетті. Соққының жойқындығы 5-4. 9 гейм тәмамдалды. 5-4. 10-ші гейм. Келесі кезеңде Денис Евсеев ойынды тәмамдауға тырысатын шығар. Шығар емес, тәмамдауға тырысатын анық. Сейчас будет важный гейм. В этом матче может быть уже и завершающий гейм этой игры, но, по крайней мере, Бейбе Джукаев, тот человек, который постарается сделать все от себя зависящее, чтобы следующий гейм не стал последним. Все дело в том, что Денис Евсеев подает при счете 5-4 в свою пользу во втором сете. Первую партию он уже выиграл со счетом 6-4, ну и во втором постарается оформить точно такой же счет. Отличный выход к сетке от Евсеева. Готовил он его буквально со второго же удара. Сначала нагружал форхенд соперника, затем перевел игру подлево. Ну и, воспользовавшись этим моментом, оказался у сетки. Мягкий прием подачи от Бейбита Жукаева. Ну и позволяет таким образом свою атаку развивать сопернику. Жукаев 30-0 на подаче Евсеева.
второй мяч. Это был один из самых затяжных розыгрышей, наверное, всей игры. И ошибается сейчас Бекхэмда в конечном итоге Евсеев. Молодец, что вытерпел Бейбе Джукаев, не стал рисковать. Чувствовал, что, в принципе, все под контролем. Главное здесь своих ошибок избежать. 30-15. Тем не менее, преимущество в гейме сохраняет Денис Евсеев. И мяч уходит здесь в аут. 40-15. Вот таким образом до двойного матчбола доводит дело Денис Евсеев. В шаге он от того, чтобы пробиться в финал турнира Presidents Cup. И впервые в карьере выйти в финал на турнирах категории ATP Challenger. И подача на вылет. Очень красиво и символично завершает этот матч в свою пользу Денис Евсеев. 6-4. 6-4. Поздравляем казахстанского теннисиста с этим успехом. Он вышел в финал соревнований. Ну а Бейбе Тажукаева все равно поздравляем с отличным выступлением в целом на этой неделе. И выходом в полуфинал столь крупного турнира. Ну а теперь в финале уже завтра в прямом эфире на нашем телеканале сможете насладиться игрой между Евсеевым и россиянином Романом Сафиуллиным. 1:15, 6-4, 6-4, Денис Евсеевтің пайдасын аяқталды. Ертең енді ресейлік Роман Сафиуллинге қарсы кездесу өткізеді. Бұл аптаны қалай дегенменде бейбіт жақсы өткізді, және ATP рейтингінде базда болса көтерілетіні сөзсіз. Эйстер 8-4, дабл фол 1-1, және бұл кездесу барысында Денис Евсеевте 7 брейк істейтін мүмкіндік болып, екеуін пайдаланды. Бейбітте біреу оны пайдалана алмады. Не осылайша матчта өз мәресіне жетті. Бейбіт Жұқаев бұл кездесу барысында мәжбүрлі емес, қажет емес қателіктерді өте көп жіберді, жасады. Ал Денис Евсеев соларды сәтті қолданды. Және ITF Challenger санатындағы өзінің алғашқы финалына осылайша жолдама алды. Бейбітте де осында жақсы мүмкіндік болды, бірақ Жұқаев оны сәтті пайдаланды деп айта алмаймыз. Енді бұл кездесуден кейін қазір жұптық сында финалдық матч болатында хабарлай кетейік. Жұптық сында әйелдер арасындағы финалдық кездесу болуы керек. Ал біздің дәл осы көрсетіліміз аяқталды. Аздаған үзілістен кейін біз сіздермен қайта жолығамыз.